мүмкіндігі шексіз жандар. Болашақтың нәптерін жас бетпа сәрптермен. Қуан Шаға деген бір кісі тиктокқа салған болатын. Екі күнде сол 1 миллион просмотр жинап тұр ғой. Қазір енді 5 миллионнан асып кетті қаралымы. Мәс саған дедім ғой. Аяғы кесілген ғой, аяғы жоқ қой деді, мінбей қойды машинама. Сөйтті де ішімдегі отырған адамдар да түсіп кетіп қалды. Қос аяқтан айырылып барған кезде 8-ші күні машинаға рульге отырып кеттім. Протезсіз жүріп үйреніп алдым. Осы уақытқа дейін 9 отаны басыңыздан кешірдіңіз. 10-ші операциясында аяғым кесірдім. 9-ы нәтижесіз? Нәтижесіз болды. Кәсібіңіз визаж ғой? Иә. Қыз келіншектерді сәндейсіз, әрлейсіз? Иә, иә. Жалпы сырқатыңыз қандай диагнозы? Неше түрлі жаңа диагноздар қойды. 10-15 жасқа дейін өмір сүреді, одан кейін ары қарай уже өмір сүре алмайды деген сияқты. Қайырлы кеш, Еуразия 1-ші арнасында көреміз. Эфир тізгінінде Руслан Өтепбай. Бүгін біз мүмкіндігі шектеулі болғанымен өмірге құштарлығы шексіз жандармен таныспақпыз. Ендеше ерекше шығарылымды бастайық. Адамдардың есімін қаралама, адамдардың жүрегін жаралама, мейіріммен қарасаң бар ғаламға. Арманым, өзімнің жеке концертімді беру. Үлкен сахналарда ән айтуды қалайтын бұл жігіттің есімі Роз Ахмет Уәлиев. Өмірге ерекше бала болып келген Роз Ахмет артрогриппоз диагнозына шалдыққан. Жас өнерпаз арбаға танылса да жігері еш мұқалмаған. Өнер шының бағындыру үшін аянбай еңбек етуде. Әнді 6 жасымнан бастап айтам, вокал сабағымен айналысып жатқаныма 2 жыл болды. Фортепианода ойнаймын. 13 жасар түркістандық Роза Ахмет өнерден бөлек спортқа да бір табан жақын. Мен жазғы лагерге барғанда осы отча ойын ойнатты. Мен мә осындай ойын Түркістанда болса екен дедім. Сөйтті деген менің тренерім сол отчаны іздеп балдарды тауып, сол отчаны ашты. Соны естіген уақытта мен өте қуанышты болдым. Роза Ахмет аз уақыттың ішінде бұл спорт түрінен көп белестерді бағындырды дейді шәкіртінің аяқ алысы жайлы жаттықтырушысы. Бізге осы Түркістан облысында боча спорты осы 2 айдың көлемінде ашылды. Роза Ахмет сол уақыттан бастап жаттықтыру жасалып жатыр. 2 айдың ішінде жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Өткен айда Қазақстан чемпионатында 3-ші орын алды. Осы жарысымызда 2-ші орын күміс жүлдегерге ие болды. Ойыны да жақсы. Қысылмайды ортада. Емін еркін жүреді. Алғыр, өнерге де жақын. Роза Ахметпен таныспас бұрын студияда Роза Ахметтің анасы отыр. Қош келдіңіз. Саламыз. Жасы нешеде Роза Ахметтің? 13-те. 13-те? Иә, 13. Жалпы сырқаты қандай? Артрогриппоз сырқат. Буындар жарамсыз деп айтса да болады. Неге? Өзін әрекетін жасауға. Туа бітті пайда болды ма? Не себеп пайда болады екен? Ол гриптан, тағы неше түрлі нелерден точно диагнозды әлі шешілген жоқ. 100 қанша причина болу мүмкін деп жатыр. Демек, сіз жүкті кезіңізде тұмаумен ауырған шығарсыз? Иә, сол тұмаудан да болу мүмкін деп жатыр. Қазір енді баланың бар мақсаты әнші болу шығар? Қазір сол болып тұр. Мен өнер адаммын деп қуанып жүр. Қазір енді біз Роза Ахметті қошемет құрметпен студияға шақырайық, өзімен танысайықшы. Студияда болашақ жұлдыз Роза Ахмет. Роза Ахмет, ассалому алейкум. Қалайсың бауырым? Амансың ба? Жағдай қалай? Қай жақтан келдің? Түркістан қаласынан. Түркістаннан келдің ба? Иә. Қай жерінде тұрасың Түркістаннан? Өзімде. Түркістан өсіп өркендеп жатыр, иә, байқайсың ба? Иә. Жақсы ма қала қазір? Әдемі біздің қала. Әлеуметтік желіде сенің видеоларың өріп жүр, иә, көрген шығарсың. Иә, көрдім. Ол байқау ма, қай жерде айтқан едің? Айтып берші. Мен боча спортынан қатысам ғой. Иә. Сол жерде Қазақстан Республикасының чемпионаты болып жатқанда мынау әнші бала емес па деп мені сразу танығандар болды. Ән айтсай деді. Сосын сол әнді айтқам. Сіз дереу ұсынысты қабылдап сахнаға шығып кеттіңіз ғой. Иә. Мәссаған. Қорықпадыңыз ба? Жоқ. Қобалжу болмады мүлде. Жоқ. Содан? Содан кейін оны Қуан Шаға деген бір кісі
тик-токка салған болатын. Екі күнде сол миллион просмотр жинап тұрғай. Қазір енді 5 миллионнан асып кетті қаралымы. Yeah. 5 миллион. Әлеуметтік желіге кіріп өзіңіз көрдіңіз ғой. Иә, көрдім. Таныстарыңыз жіберді. Көрген кезде қалай қабылдадыңыз? Мәс саған дедім ғой. Экранға жерсілейікші, мақтау қағаздары бар екен. Жас өспірімдер PC4 класы бойынша ұлдар арасында 3-ші орында алған Роза Ахмет Валиев марапатталады. Түркістан облысы. 3-ші орын иегері Роза Ахмет Валиев Түркістан облысы. Роза Ахмет, толық жасын нешеде? 13-те. 13-те ғой. Әмі. Қазір енді көшеде жүресің ғой. Сол кезде қол аяғы сау балаларды көресің ғой. Иә. Соларға қарап қынжыласың ба, әлде керісінше? Осы сынақпен өмір сүріп келе жатырмын. Бұлардан мен ешқандай кемшілігім жоқ. Керісінше Алла маған өнер берді, дауыс берді деп қуанасың ба? Иә, қуанам ғой. Қытай. Мысалы, жүріп жүрген балдар. Иә. Мысалы, біздің істеген істей алмайды ғой. Мен олай қылжынмаймын, шынымды айтсам. Өмірге қалай келдік, солай кетеміз. Алла жаратты, шыдаймыз. Ой, тамаша, бәрекелді. Роза Ахметтің әлеу желіде хит болған сол бір әні, сол бір видеоны көрейікші бәріміз бірге, иә? Экранға зер салыңыздар. Жүрегіммен алып бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың нәптерін, жас бет бас әттерімен. Ақуымды аттадым, ол досымды сатпадым. Жіберемін қалай, өткен күннің бәтпағын. Қазір енді әлеуметтік желіде өзіңнің парақшаң бар ма? Иә. Қанша оқырман бар? 5000-дай. 5000-дай. Қалай аталады парақшаң? Роза Ахмет Сингер. Роза Ахмет Сингер. Тик-ток. Құрметті көрерміздің көрермендері, сіздерге біздің өтініш, дәл қазір ұялы телефондарыңызды қолдарыңызға алып, Инстаграмға кіріп, Роза Ахмет Сингер деп жазып, Роза Ахметті бүгіннен бастап оқиық. Қолдайық, қуаттайық, өйткені болашақ талант. Айым, ары қарай, Роза Ахмет, Инстаграмда әрбір видеосы рэкке шығу үшін не істеу керек, айтшы? Осы қалпынан таймау керек, жарайсың. Негізінде енді өз айтып жатыр ғой, басқа балаларға қараймын да, қынжылам деп, иә? Неге жасамай жатыр деп, иә? Осы кезде, мысалы, Ник Вуйчич деген кісілер бар, иә? Біздің Қазақстанда өзінде Шымкентте Шалқар Мырза бар, иә? Тек қана жаңағы басы қимылдайды, және ол ручканы аузына салып, копирайтер болып ақша табады, мысалы ретінде, иә? Және ол қаншама адамға мотивация. Тура сол сияқты сен де бір тек қана әнмен жаңағы өнермен ғана емес, сондай-ақ адамдарға жетпей жатқан сол бір ішкі отын жағуға, ішкі бір діңгегін, тірегін қалыптастыруға көмектесетін бір мотивациялық рилстар, посттар жасасаң, өз ақылыңды айтсаң болады. Себебі байқап отырмын сөзінен де, миы қатты дамыған, IT, информатикаға қызығатыны да сондықтан да. Сондықтан, мысалы, ән айтып тапқан ақшаңды болашақта венчурный инвестор болып, IT жобаларға салып, Қазақстанның IT-ін де дамытып, одан да байып, басқа балаларға қол үшін көмектесіп, отырсаң болады қол үшін беріп. Сондықтан сәттілік. Өте жақсы ұсыныс айтты, негізінде маман. Ана, мен қарап отырмын да, Аллах Тағаланың құдіреті керемет қой негізінде. Бір жағынан шектесе де, екінші жағынан оның еселеп соны береді. Сондықтан да қазіргі кезде мына мидың жұмыс жасау үшін адамның өзі қимылдау керекті, мына осы неврологтар, невропатологтар барлығы айтып жатыр ғой. Ми дұрыс жұмыс жасау үшін адам үнемі қимылда әрекетте болу керек деп. Сондықтан да Алланың берген енді нығметі шығар, Роза Ахмет аты да ерекше екен өзінің бар ғой негізінде. Соны неге солай қойдыңыздар? Ол ораза уақытында туылған. Өзіміздің Ахмет Ясауи деген кесенеміз бар. Иә, иә. Сол. Сізде жанұяда бұдан басқа балаларыңыз бар ма? Иә, екі балам бар. Молодцы. Соны сол енді сондай берілген нығметті өзінің дұрыс бағдарына, жолына жұмсап отырған кішкентай болса да, ойлы, парасатты өсіп келеатқан азамат екеніне көзіміз жетіп отыр. Денің сау болсын, айналайын, жолың ашық болсын, осы қалпыңнан танба. Енді шынында да жаңа
Руслан жақсы айтып кетті, көріп отырған көрермендерге ой салады деп. Сендер ерекше баласыңдар. Сендерді көріп, жалқаулыққа салынып, тек қана болмайтын нәрсемен айналысып атқан балалар ұялсын да. Бүгіннен бастап кітап оқып, білімін арттырып, сен сияқты керемет азамат болуға талпынсын. 13 деген жас, аумалы төкпелі жас қой. Енді қалыптасып келе жатқан бозбаласын. Бірақ сенің көргеніңнен көрерім көп, Алла қаласа. Және қандай маман болмасаң да, ең бастысы адал адам бол. Біздің тілек осы. Ал әншілік болсын, актерлық болсын, журналистика болсын, барлық мамандықта біз сені қолдаймыз. Артында үлкен қаумалаған халық барын біл. Келістік қой. Көремізге енді алғаш келдің, саған қолқа салайық. Ән айтып бересіз бе? Айтайын. Ал кеттік онда. Жүрегіммен ант бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың нәптерін жаз бетпа сәрптермен. Ақуымды атпадым, ол досымды сатпадым. Жіберемін қалай өткен күннің бәтпағын. Санада мың сұрап, бір түр бір ғылап. Мендегі мың сынақ, бүкіл бір жылап. Тамшылар ұрғылап, алағанды сұрап, жаратқаннан жылап, алақанды жайып, алдан қуайым. Санада мың сұрап, бір түр бір ғылап. Мендегі мың сынақ, бүкіл бір жылап. Тамшылар ұрғылап, алағанды сұрап, жаратқаннан жылап, алақанды жайып, алдан қуайым. Еңсеңді көтер бауырым, жасадың үстің тәуірін. Адамның күні адаммен, көп досың кейде болғанмен. Үстісе қайда қалғаның, бетперде киген жан жарың. Кімге кімін білмей барам. Жүрегіммен ант бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жаз бетпа сәрптермен. Ақуымды атпадым, ол досымды сатпадым. Жіберемін қалай өткен күннің батпағын. Санада мың сұрақ, бір түр бір ғылап. Мендегі мың сынақ, бүкіл бір жылап. Тамшылар ұрғылап, қалағанды сұрап, жаратқаннан жылап, алақанды жайып, алдан қуайым. Санада мың сұрақ, бір түр бір ғылап. Мендегі мың сынақ, бүкіл бір жылап. Тамшылар ұрғылап, алағанды сұрап, жаратқаннан жылап, алақанды жайып, алдан қуайым. Қос аяғынан айырылған түркістандық жігіт темір тұлпарды кәдуілгі көлік жүргізушілерден кем айдамайды. Тағдырдың басқа салғанына шектеу деп емес, мүмкіндік деп қарайтын еңбек қор азаматпен жарнамадан кейін танысамыз. Мүгедектер арбасына танылса да, жігері мұқалмаған азамат 30 жылдан бері көлік тізгіндеп келеді. Түркістан қаласының тумасы Нұржан Артықов екі аяғынан айырылса да, жұртты тасып, табыс тауып жүр. Жігерлі азаматпен танысу үшін сюжетке зер салайық. Араға 4 жылдан кейін екінші аяғым кесілді. 2019-да екінші аяғым кесілді. Со аяғым кесілген кезден бастап уже таксиге отырдым. Бұл арбаға танылу өмірден қамығу емес деп ұрандатқан Түркістан қаласының тұрғыны Нұржан Артықов. Осыдан 10 жыл бұрын жол апатына ұшыраған ол қос аяғынан айырылған. Аударылған көлік арасынан аман шығуды емес, өзгелердің жанын сақтап қалуды ойлаған батыр жігіт бұл жақсылығының соңы немен аяқталатынын сезбеген. Жалаң аяғымен өзгенің өмірі үшін күрескен ол сол сәтте денесіне өткен суықтың ызғарын байқамапты. 2009 жылы Алматыға жолға шығып, Қордайда
Алматыға кетіп барады жолда, Қордайда жол апатына түстік автобусда. Сол жол апатына түскен кезде ішінде үлкен кісілер, жас балдар болды. Соларды жаңағы автобустан шығарып түсіріп жүрген кезінде өзім аяқ киімін жоғалтып алдым. Автобустан жаңағы аяқ киім шешіп отырамыз ғой енді. Біраз жалаң аяқ жүрдім. Сол кезде аяғым суықтаған екен. Сол суықтағанды білген жоқпын өзім. Сол аяғым сыздай бастады. Көп жүрсем ауырады. Қақаған қыста орын алған жол апатынан Нұржанның қол мен аяқ тамырларына суық тиген. Салдарынан қос аяғы мен қол саусақтарын кесуге тура келіпті. 2010-да ма, 2011-де ма бармағым кесілді. 14 па, 2015 па аяғымды кесуге уже тура келді. Ол кезде бір аяғымды кесті. Так, сол аяғымды кесті ол кезде. Қос аяғынан қатар айрылса да жігері жасымаған Нұржан бүгінде көп балалы әке. Қас қағым сәтте тағдыры күрт өзгерген ол көлік жүргізіп, жаяу жүргіншілерді тасымалдайды. Алайда көлігіне мінген кейбір жандардың қос аяқсыз жүргізушіні көріп, көлікке отырмаған сәттері де болған көрінеді. Бірінші кезде осы таксиге аяғым кесіліп шыққан кезіндегі бір қиыншылық болды. Адам жинап отырмын, уже адам сап қойған машинаға. Очередьпен тұрып адам жинаймыз ол кезде. Ауылда бір жеңгеміз келіпті, бұның аяғы кесілген ғой, аяғы жоқ қой депті, мінбей қойды машинама. Сөйтті де ішімдегі отырған адамдар да түсіп кетіп қалды машинаның ішінен. Барып өзімше бір өкіріп-өкіріп жылап алған кезім болды. Алдында прямо отырған адамдар да көрмей қалады кейбір кезде аяғың жоқ екен. Кетіп баратсың, бір екі жерде афгонға шығып жаңағыдай не қылған кезде көзі аяққа түседі ғой. Сөйтеді де жай ременді тағып, ремені тағып алады. Ремен тақпай қойын қажет емес десең, жоқ, тағып отырайыншы деп біреулер тағып отырып алған кездері болады. Студия төріне қошемет құрметпен қос аяғының жоқтығына қарамай табыс тауып жүрген Нұржан Артықов мырзаны студияға шақырам. Бүгі ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Амансыз ба? Нұреке, қош келдіңіз. Рахмет. Қай өңірден келдік? Түркістан облысы Сарыағаш ауданы Корот елді мекенінен. Розахмет, жерлес екен. Нұреке, енді көрдік қой жаңа тағдырыңыздың жартысын. Өзіңізден естейікші. Қай жылы нақты қос аяқтан айырылдық? Қос аяқтан тек 2015, бір аяғымды кесті, екіншісін 2019-да ма, 18-де ма кесті екіншісін. Ол кезде 2015-те жасыңыз нешеде еді? 38 жастарында ғой. Енді 38 жасқа дейін бүтін өмір сүріп, одан кейін жаралы болып қалдыңыз ғой, қалай қабылдадыңыз? Қалай осы бір сынақтан шықтыңыз? Шүкір, осыған да шүкір деп жүрмін, енді бұл сынақтан шыққаным қиыншылық болды больницада жатқан кезде. Өмірге деген жаңағы отбасында бәрін қинап қойдым ғой деп больницамен больница жүріп, бір больницада қатты қиналған кезімде өйткеннен көрі жаңағы өле саған дұрыс беген деген ойда келді. Сол ойда жатқан кезінде жаңағы қызым, үлкен қызым кішкентай еді, сол жылап кіріп келді ғой. Қызымды көрген екен уже қайда өлуге деген ненің бәрі кетіп қалды. Үйге барғаннан кейін енді қос аяқтан айырылып барған кезде 8-ші күні машинаға рульге отырып кеттім. Қиын болған шығар басында? Қиын болды. Есіктің алдында отырған балам сыртқа алып шықты. Содан коляскада отырамын. Воротадан інім машина айдап келіп отыр екен. Өзі машинам бар еді, соны інім айдап кіріп отыр екен. Соны інім айтты, машинаның бір исін ескенші дедім, ішіне отырғызшы дедім. Өшірейін ба деді, жоқ өшірме деді. Сол ортадағы есіктен отырғызды арқасынан. Арқасынан отырғызды, алдыңғы сиденьені құлатып бер дедім, сол жаққа құлатып берді. Содан аунап өттім алдына рульге. Алдына оны өттім, жаңағы газды басқым келеді, тормозды басқым келеді. Сол немен басарымды жаңа ойланып отырмын. Қарасам, анам ағашпен келіп жатыр екен, таяқ сүйенетін еді. Соны сұрадым, бере тұрмыз жаңаны. Соны берді. Соны басып тұрып екеуін. Бассам болды, басындағы резинаны алып. Сол жерде сразу машинаны айдап шығып кеттім. Көшеге шықтым, үлкен трассаға шықтым да сонымен Сарыағашқа келдім ғой, үлкен аудан орталығына келіп. Теміртау деген магазин болатын, сол магазинге келіп, сварщиктерге келдім балдарға. Мен
айтып отырам былай деп, сендер істеп беріңдер осындай. Сөйтіп бұл жердегілерді таныс балдар еді. Бәрлігін әрекет жасап, жүгіріп, біреу тұрбасына келді, біреу болтына келді. Сонымен сразу сол жерде сваркілеп істеп шығып кеттім. Сол арада енді перевязкіге баруым керек. Аяғым әлі шоп алынбаған, шоп шлангілер тұрған. Небәрі 8-ші күн ғой енді? Иә, 8-ші күн. Содан больницаға өзім бардым енді. Аудан орталығына больницаға бардым. Перевязкіге келген едім де врачқа звондадым. Апшықсын онда сен жоғарға деді, 3-ші этажға деді. Мен дедім, өзім зар өлем келдім, алдында ешкім жоқ дедім. Олар да түсінбей қалды, 3-ші этаждан қаратты, көрді де жүгіріп түсті. Кеп аяғымда перевязка істеп берді. Сол содан кейін рульден түскен жоқпын ғой. Сарағаш пен Куроттың орталығында жүріп жүрдім. Кейін рана біте бастағаннан кейін уже ұзақ жолға шығып бастадым ғой. Қазір енді ұзақ жол арасында адам тасыз. Иә, адам тасыз. Жаңа сол жүрттен көріп қалдық енді. Жаралы жан екеніңізді білгендер қорқып отырмайды дейсіз, рас па? Ондай кездер болады ғой адамдарда. Енді бірінші көрген кезде адамдар қорқады. Басқа сынақ келген кезде өзіңнің таңдап алған жарыңның қандай екенін білесің ғой толық. Иә. Сіздің жұлдыз қандай әйел болыпты? Көп ауырында да жаңа барлық нәрсесіне шыдады ғой келіншегім. Қарап келіп отыр. Осы алдында жүргенде бірінші Аллаға рахмет, осыны жұлдызды да ата-анасына рахмет айтам. Қаншама қиындықтар болды енді. Сол қиындықтың бәрін жаңа жылаған кезінде де, қатты қапаланған кезінде де күш береді, жігер беретін сол келіншегім, бауырларым, жаңа ата-анам болды. Солардың несімен тұрып шығып кеттім ғой. Сіз бақыттысыз ғой. Бақытты бұл не? Жұлдызда сізбен бақытты екен. Біз сұрадық қой жұлдыздан, бақыттысыз ба деп. Экранға зер салайықшы. Маған одан ұнайтын қасиеттің бірі жаңағыдай. Бірінші өзін емес, өзгені көп ойлайтыны. 12 мүшесі сау, бойы ұзын, еңгезердей, иықты бір сондай жігіт болатын. Бұны мен танысқаныма жалпы 20 жыл болған, 21 жыл болыпты биыл. Осы 21 жылдың осы соңғы бір 2 жылында қазір өте бақыттымын. Өзімнің үйім бар, өз отбасымда балаларымызбен бақыттымыз, Аллаға шүкір. Қалай дейді, романтикалық жігіт болған, подаркасыз, гүлсіз алдыма келмейтін болған. Тамыр бойынша мүлдем денеде қан айналымы дұрыс жасалынбайды. Сондықтан да екі аяғынан да өстіп кезек-кезек екі аяғымыздан айрылдық, енді қолынан, жасаусақтарынан деген сияқты. Дүниенің байлығы осындай адал жар ғой, иә. Ең басы сол. Дерзіке жігіт қой, осы дерзікелігінің арқасында осындай қазір жатпай жүр да. Негізі осы характер дейді ғой адамның мінезіне байланысты да. Енді кезінде біраз жүрген жігіт сияқтысыз, денеңіз, денеңіз, әйеліңіз айтып отыр ғой. Иықты дегенсе біраз адамды құлатқан сияқтысыз ғой. Негізі айтайын деген бұл жерде мына жаңа көп қорқады деп жатырсыз ғой кейбір адамдар. Соларға түсіндіре кетесіз ба мысалға? Басқалардың айдағаннан, машина жүргізгеннен сіздің жүргізгеніңіздің айырмашылығы қандай? Менде енді мынандай ғой. Мысалы не қояйын, просто сіз біз аяқпен қолмен басасыз, болды ғой. Қолда барлығы ручной. Мен өзімнің жаңағы өзімнің қалауыммен істеген нәрсемді, өкіметтің жаңағы қойып береміз деген нәрсесін мен істетамадым. Неге? Себебі алды қарай тормоз болды, арқа қарай газ болды. Менде екі аяқ болмаған екен, тормоз басып жатқан кезде алға қарай кетіп қалады. Кетіп қалу мүмкін да. Ал қазір сіздікі қандай? Менде мына қолымда, мына бармағымда постоянно тормоз тұрады. Мына жерде газ. Аяқ сияқты екен біз видеода. Иә, ол өзіме өте ыңғайлы. Менде неше бір қол рульде. Бір қол. Иә, бір қол рульде. Енді үлкен трассаларға шығатын болсам, жаңағыдай круиз бе? Круиз қосып қоямын. Әлде мына жерге газды қыстырып қоюға болады аяқпен де. Бірақ постоянно қолым тормозда. Ол білмеймін енді кім қалай ойлайды. Мен өзіме ыңғайлы. Кейін өзіме жаңағы сенімді де жаңағы жүрсіз. Ағаға қарап мен мысалы да үш нәрсе алып жатырмын да. Табандылық қандай болады? Расында да шектеу тек біздің миымызда. Иә, қалай әдемі айттыңыз да, мүмкіндігі шексіз. Біз көбіміз жасамайтын нәрсені аға жасап отыр да, шексіз да. И үшіншіден ол мейірім мен адамгершіліктің қандай болатыны.
Жарнамадан соң жалғыз аяғымен билейтін ерекше бишімен таныс боламыз. Көреміз, қосулы болсын. Сынаққа сынбаған, тауы шағылмаған ерекше жандар көреміздің студиясында қонақта. Алматылық Аружан Рашидке 10 мәрте ота жасалса да билеуді тоқтатпаған. Келесі қонағымызбен танысу үшін сюжетке сер салайық. Үмітім сынды, сосын протезбен жүрем деген, протезсіз жүріп үйреніп алдым. Жаралы аяғымен бибилеп, әлеуметтік желіде танымал болған қыздың есімі Аружан Рашид. 21 жастағы бойжеткен тумасынан ерекше бала болып өмірге келген. Алайда өмір салтын түбегейлі өзгерткен сол бір оқиғаны Аружанның анасы әлі ұмытқан емес. Аружан солай босанған. Аяғы бір аяғынан бір аяғы 8 сантиметр қысқалық дұрыс жетілмей қалған болды. Кішкентай аяқ болып шықты. Больницадан, роддомнан шыққаннан кейін мен сразу Ақсай больницаға бардық. Сол кезде Нұрлан Болатович деген врачқа барып едік. Аружанды көрді да аяғын, қазір операцияға болмайды. Кішкентай 6 жасынан әкеңіз деді. Сол барлығы 16 жасына дейін біз өткізген операция 10 операцияны өткердік. Бірақ соның ішінде 9-ын нәтиже болмады. Аружанға 10 рет ота жасап, сол аяғын кестірсе де өкініштісі жасанды аяқпен жүре алмайды. Кішкентайынан бір аяқпен жүріп үйреніп қалған омыртқа сүйегі қос аяқтап жүруіне кедергі келтіреді. Протезбен жүремін деген Аружанның үміті 16 жасында орындалмас арманға айналған. Кішкентай кезімнен қисая уже өскен сайын қисая бердім. Бір жағым өзімен бірге тартып барады, қысқа бауына кейін. Сосын жүрін уже қиындай бастады, шыны керек жазырын жоқ. Қиындап уже қатты қисайып баратын бойын жоқ. Әрбір шағым уже бетіп, қимыл басқаным уже былай болады, да қисық болады. Сосын Астанаға нейрохирургқа барып едік, айтты, сіздердің омыртқаларыңыз протезге жарамайды деді. Неге десеңіз, 16 жасына дейін ол бала қисайып жүрген деді. Сонымен ұшып қала аяғы, бір аяғы дамымайды. Бәрбірде ол жібермейді рождені. Алматылық бойжеткен бидің қыр-сырын жетік менгерген. Жас қыздың протезсіз еркін қозғалып, күрделі іс қимылдарды орындауы көпшілікті таңғалдырды. Аружанның негізгі мамандығы пошташы. Бірақ қолы босай қалса, үнді билерін билегенді жақсы көреді. Ойладым, мен аяғымды кестіретін кезде осыдан кейін биле алмайтын шығармын. Бір аяқпен қалай билеймін деген ой болды менде. Аяғым кесіріп болдым ғой, сосын үйге келдім, уже жақсылап емделдім. Сосын үйде ешкім жоқ болды да, сосын осы неге билеп көрмеске? Неге көрмеске деп орнына тұрдым да, өз өлеңімді қостым және биледім. Бойындағы бар үрейін өнер арқылы жеңген Аружанның бишілігінен бөлек күміс көмей әншілігі де бар. Студияға қошемет, құрметпен Аружан Рашидті шақырамыз. Аружан, сәлем. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Амансыз ба? Саламатсыз. Жағдайыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Қай жақтың қызысыз? Осы жақта, Алматы. Негізгі мамандығы пошташы деп? Иә, мектепті бітіріп болғаннан кейін колледжге бардым. Связьді бітірдім. Ол жақта бір жыл оқыдым. 23-ші жылы бітірдім ғой. Бірақ пошташы болып жұмыс істемеген шығарсыз? Жоқ, қазір өз мамандығыммен жұмыс істеп жатырмын. Жұмыс істейсіз. Бірақ сізді енді қазаққа танытқан пошта емес, ол би ғой. Би және ән. Әлеуметтік желіде, иә, ән. Бұл ескі бір видео сияқты, иә, 2 жыл бұрынғы. Иә. Ол кезде жасыңыз нешеде болатын? 17-де ма, сондай да болдым ғой. Әлеуметтік желіге өзіңіз салдыңыз ба? Басында өзім салдым. Одан кейін таралып кетті. Таралып кетті. Басында видеоны салғаннан кейін елдер енді қолпаштап, пікір жазған шығар. Одан кейін неге алып кетпедіңіз ары қарай? Ары қарай тойларға шығабыздан. Өзім енді өнерімді неге паш етпеске, енді тағы тойларға барып, тойларға барып паш ете бастадым. Сосын жандықтан видеоға түсіріп,
неге сал, тик-токтарға салып жерді. Сол жерде көп қарам жиналды. И сосын бағдарламаларға шақыра бастады. Қазір білесі ба жалпы? Иә. Тойларда ше? Қазір тойларды біле жүрген жоқпын. Тойды ән айтасыз ба? Иә, былай. Өзіміздің кішігірім той томалықтар болса, сол жерде ән айтам. Ал биді қойып кетуіңізге не себеп? Биді уже болмайды. Иә, уже болмайтын болып қалды. Болмайтын болып қалды? Білесеңіз денсаулығыңызға зиян ба? Иә. Иә, негізі өзім білемін, но мен анда-санда дәрігерлер айтқан шығар, білуге болмайды деп. Иә, дәрігерлер айтты. Жақсы. Енді сіздің диагноз туралы сөйлесейікші. Бұл туа бітті кесел ме? Туылған кезде аяғым болды. 5 сантиметр қысқа болды. Бір аяғыңыздан 5 сантиметр. 5 сантиметр қысқа болды. Сосын өсе келе ол кішірейіп келеді. Мен өзім өсіп жатырмын, аяғым кішкентай болып барады. Іштен көмектеспегеннен кейін өзім аяғым кестіруге бел будым. Сіз білдіңіз ғой, бір аяғыңызды кесіп тастағаннан кейін енді ары қарай өміріңізде тек бір ақ аяқ болатын. Yeah. Қалай шешім қабылдадыңыз? Не әсер етті? Ол кезде Серік Исматов деген ағамыз бар. Yeah. Ол кісінің екі аяғы жоқ. Ол кісімен кездестім, ол кісінің аяғын да көрдім. Мен сосымен тұрдым да, менде протезбен жүре алатын шығармын деп. Менде аяғым кестіріп, протезбен неге жүрмеске деген ой болды. Мен ешқашан да екі аяқпен жүрмегем, только қисық қана жүргем. И ол кісі де маған енді поддержка берді. Сосын мен сол аяғымды кестіремін деген неге шешімге келдім. Үйге бардым, мама папама айттым, мен аяғым кестіргім келеді, мен протезбен жүргім келеді дедім. Ата-анаңыз қалай қабылдады? Ата-анам қабылдады. Осы уақытқа дейін 9 отаны басыңыздан кешірдіңіз. 10-шы операциясында аяғым кестірдім. Ең соңғы операция ол аяқты кесу болды ғой. Иә. Yeah. 9-ы нәтижесіз. Нәтижесіз болды. Сосын аяғыңызды түбегейлі бір аяғыңызды кесіп тастағаннан кейін қолыңызға екі балда алдыңыз. Екі балда. Жаңа протез деп айтып қалдыңыз ғой. Ол кезде әлі протез кию арман ғой. Аяғым кестірмес бұрын арман болды. Иә. Кестіріп болғаннан кейін де арман, қазір де арман. Қазір мүмкіндік бар ма протез киюге? Аяғым кестіріп болған кезде үйге келіп емделіп болғаннан кейін протезін заводқа бардық. Сол кезде протезбен жеңіл протез болады ол кезде. Сонымен бірінші үйретті. Сосын бірінші күні үйретті. Сосын келесі күні үйге барған кезде келесі күні орнынан тұра алмай қалдым. Демек жақпады ғой протез. Ол жаңа омыртқаға салмақ түсіп тұр ғой. Бұл да жаңағы ана қисайдым деп отыр ғой. Ана аяғы кіші болғаннан кейін бұл үнемі ана бір аяқпен бүйтіп жүргенде ана омыртқаға салмақ түскенде мен енді оны ойлап отырмын да, сол дәрігерлердің немқұрайдылы ғой бұл да. Енді былай қарап тұрсаң ол аяқты кеспес бұрын ол алдыменен мына сүйектің бәрі бір бірімен байланысты ғой, мысалы неген кезде. Соны көріп подлежит не подлежит, мысалы ота жасауға бола ма болмай ма, протез киюге ертең мүмкіндігі бола ма болмай ма деп тексеріс жасау керек еді. Жаңа айтып отыр, тура соқыр сияқты құр аяқтарын, аяқты көріп барған баланы мысалы алды да калека қылып тастады. Сосын скорый шақырдық, жедел жәрдем. Сосын ал кетті де айтты, сіздерге Астанаға барып нені қарату керек, тері қандай бір врач бар, сол арқаны көрсету керек деді. Астанаға бардық. Астанаға барған кезде айтты, сіздер өте кеш келіп қойғансыздар. Өйткені жұлын жақтың төртеуі бір біріне жабысып қалғанда и уже егер 16 жасына дейін уже қатайып алған дейді. Жасаймын дейді, но только гарантия бермеймін дейді, только тамырларын ғана шығарып беремін дейді. Сосын бірақ протезбен жүрсе ана төртеуі сын қалуы мүмкін дейді. Аружан, талабыңыз оң болсын. Өнер дейтін әлемде сол бір қазанда қайнай беріңіз. Және біз сізді қашанда ақпаратпен қолдаймыз. Қазір де мүмкіндік берейік, студияға шақырайық. Өзіңіздің әніңізді бізге шырқап берсеңіз. Кесті қой. Бір күнде сөнбейтін жанымды тербейді үміт. Танымды қарсы алам, әр кеште аңсаған гүлді. Жолынан жаңылмас, ешкімге бағынбас уақыт. Уақытты санау
Бүгіндіктер арбасына танылса да, екі қолымен ақ сұлулық өнерін бағындырған қызбен сәлден кейін танысамыз. Көреміз, қосулы болсын. Жиырма бір жастағы алматылық бойжеткен арбаға танылса да, 300-ге жуық адамды визаж өнеріне баулып үлгірген. Шетелдік бет әрлеушілерден сабақ алған оның алға қойған мақсаттары да анық. Танысу үшін экранға тер салсақ. Омыртқа сүйегінің әлсіздігіне байланысты Дана 7 жасында арбаға танылған. Алайда 21 жастағы Дана Миржанға 5 жыл бұрын дәрігерлер жұлын бұлшық етінің атрофиясы диагнозын қойған. Алматылық бойжеткен тағдырдың талқысына сынбай, бүгінде бет әрлеуші болып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Негізі басында қарсы болған. Мен туылған кезде мама, папа ұрсатын маған, сен неге инвалид болып туыласың, да, ана, біз қарсымыз дейтін. Сосын я всегда говорила, типа, ну что поделать енді, болды, болып қалды енді. Сосын бірақ қазір рұқсаттарын берді. Аяқтан тұратын, осы диагнозды лечитесетін шанс болса. Я и мои близкие люди все деньги мира бы отдали, понимаете? Оқырмандарына әзіл шыны аралас жауап беретін Дананың негізгі мамандығы маркетолог. Дегенмен бұл салан емес, ол 14 жасынан бастап сұлулықты таңдады. 13 жасында танымал мәскеулік визажист Гувар Аветисяннан сабақ алған Дананың қазіргі кезде тұрақты тұтынушылары бар. Де жеке парақшасын жүргізіп, жұмысын да қатары атқарып жүрген Дана өз уақытында спортпен айналысады. Ол өмірге деген құштарлық арқылы көпке үлгі. Болашақта өзінің жеке сұлулық салонын ашуды армандайды. Қошемет, құрметпен студияға Дана қарындасымызды шақырамыз. Дана, қайырлы кеш. Қалайсыз? Жақсы, рахмет. Амансыз ба? Yeah, қал жағдайыңыз бәрі дұрыс қой? Иә, yeah, күшті. Сюжетті көрдік. Күлдік. Өмірді де осындай әзіл қой жансыз, е? Бірақ оқырмандар түсінбей қалмай ма? Шындеп қалмай ма? Өзімнің аудиториям түсінеді. Түсінбейтін адамдар бар, бірақ. Дананың негізі. Сырттан келіп қосылғандар түсінбей қалады. Өзіңіз кімдер, е? Темасына кіру керек та, просто. Дана, қай жақтың қызысыз? Мен негізі Қордайда туылғам, бірақ Алматыда тұрамын туылғаннан бері. Сонда Қордайда апам мен атам тұрады. Қазір сіздің кәсібіңіз визаж ғой. Иә. Yeah. Қыз келіншектерді сәндейсіз, әрлейсіз. Иә, yeah, иә. Yeah. Енді мен бағасын бере алмаймын. Мен білем, мына Гор деген әйел мен әйелім өзі постоянно көреді. Мен де сол қарап қасында Даланды да білем. Сол келіншегімнің арқасында деп айтсам. Визажистерді көреді. Айым Айбарша ханым бояу мәнеріне көрдіңіздер ғой. Иә. Жақсы ма?
жақсы. Өте жақсы. Өзінің маманы. Еще стажы қанда, я қанша жастан бастап мұнмен айналысады. Сондықтан считается. Не себепті визаж? Неге педикюр, маникюр емес? Білмей, мен кішкентай кезімнен бері сол косметика қызғатын. 7-8 жасымнан бері жаңағы мамамның косметикасын алып боянып, сондай болатын. Одан кейін 13 жасымда осы Гуар деген кісіге жаздым. Ол кісі келді Алматыға. 13 дейсіз бе ол кісі? Иә, 13 жасымнан бастап. 13 жас бір жыл үйрендім. Бір кісіден емес, көп кісілерден Қазақстан бойынша сол Гуардан үйрендім. 14 жасымнан бастап, уже 13-14 жасымнан бастап жұмыс істеп бастадым. Қазір белгілі бір салонда қызмет ететін шығарсыз. Бұрында істедім салондарда. Бірақ маған өзіме өзім істеген жақсы да. Қазір салонда емес, өзімнің үйімде қабылдам, өйткені 7-8 жылдың арқасында және сол уақытта өзімнің клиенттерімді наработала. Клиентская база бар өзімде. Сол кісілер үйге келеді. Барлық кейіпкерлерге қойдым, сізге де қояйын. Жалпы сырқатыңыз қандай, диагнозы? Спинальная мышечная атрофия. Жаңағы бұлшық еттер слабый болады. Әлсіз. Дүниеге осылай келдіңіз бе, әлде бара-бара ма? Негізі 7 жасыма дейін жүрдім. Бір жаста ма, примерно сол уақыттарда түсінді врачтар. Ол кезде бірақ неше түрлі жаңағы диагноздар қойды. 10-15 жасқа дейін өмір сүреді. Одан кейін ары қарай уже өмір сүре алмайды деген сияқты. Осы бір 5-6 жыл ғана бұрын точно диагноз қойып берді. Сол жаңа бұлшық еттері әлсіз деп. Сол уақыттан бері дәл осылай арбаға танылдыңыз ғой? Жоқ, 7 жасымнан бері арбадамын. Сізде енді қазір бәрі бар ғой? Жұмыс бар, достары бар, кәсіп бар. Бәрі бар, иә. Дені сау адамдардан ешқандай кемшілігіңізде, айырмашылығыңызда жоқ? Жоқ. Керісінше артықсыз ғой? Артықсыз, артық. Өйткені Гуардан екінің бірі оқып жатқан жоқ. Иә, 13 жасында. 13 жасында. Өзім жаздым деп тұр ғой. Неткен қыз ғой, да. Иә, батыл. Приколдарда жаған сұрадымыз негізі андай. Дерзкий қыз болып. Иә, дерзость бар да ішінде. Істе қоясыңдар. Ал қанекей деген. Жан жақтағы адамдардың сөзіне, жан жақтағы адамдардың пікіріне мән бермейтін қыздар болады ғой. Өзім ол қазақтың қыздарына тән қайсарлық қой. Қайсарлық, иә. Үйде өзіңіздің жеке салоныңыз бар екен. Десе де сізге біз үлкен және Қазақстанға емес әлемге белгілі салон тілейміз. Рахмет. Сондай салоныңыз ашып алыңыз. Сол бір салонда міне біздің қыз келіншілер барып сіздің қызметіңізге жүгінсін. Өйткені сіз соған лайық жансыз. Қаншама бағдарлама түсіреміз, бірақ өзіме жүрегіме жақын айдарлардың бірі осы мүмкіндігі шексіз жандар. Өйткені біз дәл осындай ағаларымызға, қарындастарымызға, інілерімізге қоғам арқау болу керек. Керісінше біз бұларға көмектеспеу керекпіз. Бұлардың көмегіне жүгіну керекпіз. Сол кезде ғана бұл кісілер өздерінің талапты, талантты екенін шын сезіне алады. Құрметті қыздар, тұрмысқа шықсаңыздар, шақырыңыздар. Оларыңызда біз де қызмет атқарайық. Келістік қой. Құрметті кейіпкерлер, алыс жолды еңсеріп келгендеріңіз үшін мың рахмет. Қуыс үйден құр шықпа деген ниетте сіздерге біз апамның һәм атаммен шайды сыйға тартамыз. Үйге барып, көремізді көріп, дәл осы шайды демдеп, отбасыңызбен бірге ішіңіз. Біз өз дәстүрімізді сақтаймыз. Бүгінгі ерекше шығарылымды Қазақ эстрадасының ерекше әншісі бар Айбек Қайбулла атты сол бір азаматтың тамаша әнімен тәмамдаймыз. Студияда Айбек Қайбулла. Зымырап өтетін бес күнде жаныма жақын деп сенбеші ешкімге, бұл тағдыр сенікі, жазғай табасынан өтетін кететін сынаққа дес бермей. Тұрсаңшы бол енді, қарама жан жаққа, мықтылар жетеді байлық пен мән сапқа, өткен күн естелік қалдыршы сол жақта. Жасасаң әрекет, абырой аспанда, бажалдың құрығы келмейді жастаңдап, ел сөзі сын емес бұл саған баспалда. Ұл адам еңбекпен баршыңды жеңеді, ал төмен тұрғандар сынайды күледі. Өмірде ең мықты пенденің жүрегі, уақыт бар әлі де, тұрсаңшы тұр енді.
болмасаңшы бол енді қарама жанға қай мықтылар жетеді байлық пен мән сапқа өткен күн естелік қалдыршы сол жақта жасасаң әрекет абырой аспанда бажалдың құрығы келмейді жастандап ел сөзі сын емес бұл саған баспалда Мақтылар жетеді байлық пен мән сапқа өткен күн естелік қалдыршы сол жақтай жасасаң әрекет абырой аспанда бажалдың құрығы келмейді жастандап ел сөзі сын емес бұл саған баспалда Сөзі сын емес, бұл сізге, бізге, бәрімізге тек баспалдақ. Бүгінге осы сіздермен болған көреміз. Мен Руслан Өтепбай, ағайын, денсаулыққа өте абай болайық.